Баршаңызға сәлем. Бүгін сушидің бір түрі роллиді жасайтын боламыз. Ол үшін әуелі күрішті суға пісіріп аламыз. Мен жарты кесек күріш пісірдім. Осылай нори жапырағын жайып, ішіне күрішті төсеп алып, оның ішіне начинкаларын саламыз. Сіздер қалаған заттарыңызды салсаңыздар болады. Мен краб таяқшасын, қияр және де сыр салдым. Өте дәмді болып шығады осылайда. Мен бүгін қуырылған түрін жасайын деп жатырмын, себебі қуырылмаса мен нори таяқшасының дәмін ондай балдыр сияқты ма, теңіздің дәмі шығады ма, ондай ұнатпаймын. Сол себепті қуырылған түрін жасаймын. Осылай барлығын дайындап аласыздар да, қатты қызып тұрған майға қуырып аласыздар. Ең бірінші ұн және де крахмалды суға езіп, тез-тез батырып алып, үстіне панировочный сухариді аунатып аласыздар. Және де қызып тұрған майда бір салып қуырып аласыздар. Тез-тез піседі. Осындай қытырлақ болып шығады. Сіздер де жасап көріңіздер. Видео ұнаса каналыма тіркеліп, лайк, комментарий басып кетіңіздер. Рахмет.